Құрметті көрермей, өнеткенімізде бүгін бізде студияда қонақта актер, ментор, коуч Дәурен Айдарқұлов және мисс модель, актриса, красавица Лаура Мұхтар. Сендерді студиямыздың төрінен көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Көңіл күй қалай? Жақсы. Керемет. Жақсы. Шақырғандарыңызға рахмет. Өте күшті. Айтпақшы, бұл тұсаукесер ғой. Жаңа студия құтты болсын. Сен бірінші ретсің біздің студияда, бұл студияда, бұл студияда бірінші ретім. Yeah. Бүгін Дәурен бізге Мальдив аралдарынан тікелей ұшып келіп отыр. Қалай демалып келдің, Дәурен? Күшті, күшті, күшті. Өте күшті. Жалпы Мальдив аралдары бұрыннан маған ұнайтын. Yeah. Бұл сапарым жұмыс бабымен болса да, демалуға да уақыт бөлдік. Сол себепті жұмысым да оңды болды, демалысым да өте күшті болды. Оның алдында Сауд Арабияда болдың, жиі саяхаттайсың. Бұл бір жұмысыңның бір бөлшегі ма? Деп айтса болады, иә. Мальдив аралдары, енді көп адамдар мүмкін білмейтін шығар, әлем бойынша ажырасудан бірінші орында. Әлем бойынша. Егер біздің еліміз, мысалы, өкінішке орай, топ 10 елге кіретін болса, 9-ші орында. Енді кейбір әлеметтік желілерде шығып жатып, Қазақстан 2-ші орынға шықты деген. Ол өтірік, ол фейк. Бірақ бірінші орында, өкінішке орай, 100% мұсылман мемлекеті. Ол Мальдив аралдары. Мальдив мемлекет. Сол елге барған кезде жалпы жергілікті тұрғындарынан неге осы сіздер бірінші орынға шықтыңыздар деген сауалнама өткіздім, сұрақтар қойдым. Сол кездегі негізгі жауаптарының бірі ол жастардың ерте уақытта жас болып үйленуі. Және де ол кезде жауапкершілік семьяға қатысты не екенін білмейді. Ол бір, екіншісі, ажырасқан уақытында еркектер әйелдеріне қатысты андай обеспечение ешқандай жасамайды екен, үй алып беру, просто ажырасылады да болды. В общем, ол жерде үйлену де, ажырасу да өте оңай жеңіл екен. Сол себепті, иә, жас үйленсе де не кедергі? Жас біздің кілер, мысалы, ата-бабаларымыз енді қыздар жас үйленген, 13 жаста, 14 жаста үйленді. Бірақ олардың әкешелерде осындай енді дәстүрмен келе жатыр да, үйленді тез, и тез ажырасты, и олар үшін, мысалы балалар үшін, олардың әкешелері үлгі сияқты. А, бізге ақасы жеңіл үйленісі, жеңіл ажырасуға болады екен деп. И арғырай осы традиция, былайша айтқанда, өкінішке орай, такая плохая традиция, жалғасып жатыр. Енді, Дәурен, актерлықтан бір жола кетіп, ментор болдың деп айталамыз ба? Сол бағытта жүрмін, сол бағытта білім алып жатырмын. Неге сен осы бағытты таңдадың? Өйткені өмірлік тәжірибем бар. Өкінішке орай жақсы деп айта алмаймын. Өзім үшін. Бірақ енді өзімнің қателіктерімді ескеріп, жалпы еліміздің осы ажырасудан 9-ші орында екенін біліп, осы ажырасудың санын азайту ниетімен, мақсатында, осы бағытты таңдадым. Жалпы көп уақыт мен өзім бұл өмірде, өмірге не үшін келгенімді былай зерттеп жүрген. Кино маған ұнайды. Кино қызық, бірақ кино ол андай нәрсе. Түстің, халық көрді, болды. Ол кино қаншалықты пайдасын келтіретін, келтірмейтін біз білмейміз. Енді бұл өмірге халыққа пайдам көбірек келетіндей бір өмір сүргім келеді. Түсінікті. Сол себепті именно вот осы бағытты мен таңдадым. Ертең 11 мамыр «Күйеуіме тоқал іздеймін» атты жаңа фильмнің тұсаукесері еліміздің барлық кинотеатрларында прокат басталады. Құттықтаймыз. Жалпы фильм не жайлы? Айтар ойы қандай? Бұл киноның негізгі месседжі адам екінші әйел алуға алу үшін қаншалықты дайын? Дайын ба алуға? Егер дайын болса, онда жолдасы оның дайын ба? Ол да келісімін бере ма? Көбінесе бәйбішелер еркектерге, күйеулеріне тоқал алуға қарсылық білдіреді. Бұл кинода тоқал алудың қандай плюстары бар екенін айталады, көре алады көрермендер. И в целом негізгі енді пасыл мынандай ғой: тоқал алу болады және алу керек. Дәурен, білуімше басты рөлде сен өзің осы фильмде сомдайсың. Соңғы кезде желіде отбасы институтына қатысты әлеуметтік жобалармен айналысып, кинодан көп көрмей сені кетіп едік. Бұл фильмге түсуге келісім беруіңе не себеп болды? Жақсырақ, иә. Қорқат деген осы киноның продюсері, режиссері, оператор болып келеді.
сол кісі ұсынған кезде мен бірден келістім деп айтса да болады. Жалпы енді киноға түспегелі біраз болды. Бірақ бұл семейный ценности, жалпы жанұялық құндылықты. Тема жақын болып тұрады. Иә, жанұялық құндылықты қаншалықты жоғары дәрежеде көтеруге және көрсетуге болатынын мен сценарийді оқып білгеннен кейін бірден келісімді бердім. Енді ол қаншалықты халықтың көңілінен шығатынын біз енді алдағы уақытта ертеңнен бастап біле жатармыз. Актердің составы, режиссер, оператор, продюсер, жалпы қай жерде болған съемка, Испания, Италия, Франция, Алматы, әртүрлі енді Алматының киноға түскен осындай жерлерде. Бірақ Шымкентте... Амин, сонда түсірілген шығар деп айтамын. Шымкентте бірінші рет түсіп отырмын. Бірақ бұл түсірілім, мен білмеймін, енді самая бұл теплая такая съемочная площадка. Согласна. Шымкенттің халқы қандай? Әрине. Съемкада сондай болды. Шырамақтарын айтсаңыздаршы, мен өзім еркелеп, мен деген нандай жейім, нандай жейім деп, мысалы Алматыда жоқ ондай жейім, Шымкентте бар екен ондай. Неге ол қалада түсірілді, қалай ойлайсыңдар? Сенде сұраған жоқсыңдар ма? Өйткені киноның... Студия сол жақта болды, продюсер сол жақта демекші. Барлығы сол жерде дейсің. Барлығы сол жақта болған. Бір жағынан хотели доказать, что Шымкентте тоже жақсы кино түсіруге болатын. И олар бұл жұмыста дәлелдеді оны. Алла қаласа, осы ертеңнен бастап сіздер де көздеріңіз жетеді иншалла. Асыға күтіп отырмыз, иә. Фильмде Дәуреннің әйелінің рөлін актриса Салтанат Серкебаева ойнайды. Ал Лаура, сен Салтанаттың құрбысысың. Құрбы болмаймын мен. Камила болмаймын. Кастингтен өттің ғой кәдімгідей. Иә. Негізі осы группамен мен бірінші жұмысым емес. Бәрін танимын, олар біледі мен қалай ойнайтынымды. И Лаура келеді деген сияқты ғой Фурхат аға. Лаура мынау келеді маған. Лаура келеді. Көбінесе саған тоқалдың образдарын береді, иә? Жалпы отрицательная роль береді, иә. Неге мен әйелді ойнайыншы, басқа образда өзімді сынап көрейінші деп айтпайсың? Мен тура солай сұраған сұсын айтты да. Қарашы дейді маған, Салтанаттың түрін көр, Салтанат бейтті түрді. Енді мынаны қарашы, мынау қалай тұқалының ролін сомдайды дейді ол маған. Мен ақты фотоларын бәрінді қол. Енді бүтсеші деп. Үйрен алмай атырмы ғой енді, енді жай-жай, енді озырысты. Шашты да кішке өзгерту керек сияқты. Нежіне қылып. Нежіне қылып кішкене. Дәурен, енді сенің де фильмографияңа қарасақ, көбінесе отбасылық комедияларда бой көрсетесің, оның өзіндік себебі бар ма? Бастапқыда сондай бір образ қалыптасып кеткеннен кейін ба, білмеймін, мені басында осындай бір семейный отношениялардағы әртүрлі проблемаларға түбінде коуч болып кеттің әне. Шақырат, аяғында субханалла десетін солай болып кетті. Себепкер болып. Ал енді өзің армандайтын бір образ бар ма? Мен тарихи туындыда түскім келеді деген сияқты. Тарихи киноға мені вообще мүлдем шақырмайды. Өйткені білмеймін, енді кезінде көне енді қазақтар мен сияқты қазақтар болмаған ба, білмеймін, басты вообще шақырмайды мені исторический проекттерге. Бірақ қызығушылық бар ондай жобаларға. Ал кімді сомдағын келеді деген сұраққа келетін болсақ, Сплит деген кино бар. Бір адам сразу бірнеше образдарды ойнап. Именно сонда кино, егер мысалы жақсы бір режиссер түсіретін болса, я бы вот с удовольствием, я бы даже бесплатно сыграл бы. Согласна. Тамаша. Ал сенде ше? Согласна. Сенде Сплит ойнағың келе ма? Мен сонда бір психологический роль ойнағым келеді. Бірінші, ал екінші сол боевик әрине. Өйткені мен өзім сахна қозғалысына жақсы болғаннан кейін, өзім художественная гимнастикадан сабақ берген соң, мысалы деген. Сальто істе жанар шүк-шүк-шүк ал. Шүк-шүк-шүк. Сондай бір күшті, сондай бір боевикті ойнағым келеді. Арманым негізі. Осы бағдарламадан кейін мүмкін шақырып қаласың. Әмін, иә. Көрерменнің бірі білсе, бірі білмес. Лаура Египетте, Түркияда сұлулық сайыстарына қатысып, жеңіп келген. Қанша тәжің бар? Серьез? Негізі алдымызда мис отыр. 2018 жылы вице-мисс Мисс Алматы болғам, содан бастайық. Ары қарай Европада, Мисс Лондонда Queen Europe болды. Сонда екінші вице-мисс болдым. Екінші кейін Киевта болды бізде. Сосын Турцияда ана жыл болды. Бәрінен мен корона алып келген болады. Тәжірибем бар.
Сенің бірінші мамандығың актриса болғанымен, екінші мамандығың режиссер, продюсер. Өзің де енді кино түсіруді қолға алу деген жоспарда бар ма? Ты вообще удивляешь меня в этом интервью. Я бешел. Мисс. Мүлдем сөйлеспеген сияқты. Потому что я только с Салтанат общался. Айта бер. Енді химия лауралары болды. Сестренка дедті болды. Только бас. Ол сестренка, Дәурен қарама оған айтып. Я просто узнаю побольше сестренку осы интервьюде. Ең біріншен мақсатым актриса боламын деп, үш жыл колледжінде оқығам Жүргеновтан. Колледжден кейін мен қайтып академияға, қайтып актрисалыққа, менде актерский мастерство оқығым келмеді, режиссер-продюсерға түстім. Бес жыл оқыдым, әрине, бес жылдан кейін менде болды, барып, жұмыс жасайым деген, режиссер болам деген. Бірақтан өкінішке орай түсіндім, қалай, қандай қиын екен, әйел баласына қандай қиын екен. Яғни болашақта түсіру ойда жоқ? Жоқ. Жоқ, иә? Продюсер болу мүмкін, бірақ режиссер жоқ, өйткені өте қиын. Дәурен, сен ше? Түсіргің келе ме? Актер и продюсер ретінде, режиссер ретінде жоқ. Біреулер тоқалдан құтыла алмай жүрсе, тоқал әперем дейді. Трейлерден Нұрлан имамды да көріп қалдық, және көрермен комментарийде сол кісіге көп реакция қалдырған екен. Нұрлан имам да кинода бой көрсетті ме, әлде бұл жай ол кісінің кезекті тиктогынан алынған үзінді ме? Айта кетсеңдер. Негізі, иә, үзінді ғана. Жалпы именно осы жарнамаға арналған үзіндісі. Жалпы енді Нұрлан имамымыз қазір жақсы марғанда да айтып отырмын, қазір трендте. Сол себепті біз осы рекламаның трейлердің аяғында сол ағамызды қосқанымыз дұрыс болды. Көп рахмет еткені мысалы, кешірім сұраймын, ораза кезінде мысалы. Все, болды ренжідім. Жоқ, просто енді айтқым келді. Рахмет ол кісіге деймін, айтқан өзінің приколдарымен мысалы, осындай молодежь тыңдайды оны. Біздің елімізде вообще енді әзілдесуді жақсы көреді. Комедиялар бірінші орында. Мысалы, ужас, трейлер сияқты кинолар түсірсең, халық бармайды бізде. Комедия басынан барады. Сол себепті, Нұрекен де осылай келді. Я считаю, юмор – это показатель хорошего интеллектуала человека. Дұрыс, дұрыс, я. Кезінде, мысалы, біздің айтыскерлер юмормен и тонко, мысалы, былай, өздерің ойларын жеткізетін. И не ғұрлым комедия сондай тонкий болса, сол ғұрлым халыққа біздің елімізге ұнайды. Дәурен, фильмнен кейін кезекті махаббат орын алмайды ғой. Себебі пікірлердің арасында қыздарға Дәуреннен абай болыңдар деген ескерту көп жазылған екен. Оны өздерің де оқыған шығарсыңдар. Біз Салтанатпен сөйлестік киноның алдында. Сен не деп айттың? Салтанатымыз енді басы бос. Менде басым бос. Жалпы енді махаббатты кинода ойнаған кезде қалай дегенмен химия болады дейсің? Химия болады. Сенде болды ма химия? Салтанатқа қатысты, бір-бірімізге қатысты химиямыз кішкене болды деп айтса болады. Бірақ? Лауран болған жақсы болды. Химия Лаураға қарай кетіп қалды дейсің. Жоқ, Лаура бұл жерде де Лаура. На самом деле, сондай бір ощущениялар болды. Но мы решили, что дальше это не развивать. Осы кино барысында бұл біздің киномызға наоборот пайдасы, байдасын келтіреді деп ойладық. Өйткені егер біз оны сезінсек, онда көрермендер де оны сезінеді. Бірақ съемка қалай бітеді, сразу давай қашайық бөлімізден деді. Сосын мен Саудия Арабиясына қайтып кеттім. Кәдімгідей араларында ақылдасу болды ма, жоқ екеміз бастамай қояйық деген сияқты. На подсознательном уровне. Даже кішкене былай словесныйларда болды. Салтанат. Сен жоқтығын пайланып, әңгімеден жіберіп жатырмын. Салтанат қазір өтірік айтып жатыр, деп жатпасын жоқта. Салтанат, ты же знаешь, это же была правда. Деген эксклюзивті бүкпесі сұхбат болып жатыр. Жалпы, тоқал алуға, тоқал болуға көз қарастарын қандай? Жалпы, бұрын енді мен келіспейтін мүлдем айтатын, ол қалай мысалы. Қазір... Сен қазір келісесің ба? Қазір келіскенде... Қазір келесі өте? Жәлма, айта бір. Шын айтып, жалпы енді тоқал алу, енді жетістіктен емес қой болып, мен бір тоқал алғым келіп тұр, мәселе, қажды өзің бір отбасында бір нелер болады.
Не үшін ала алмайды, мүмкін бала туа алмайды, мүмкін басқа да бір. Содан ғана мен, мысалы, солған болса, мен оны түсінем. Жалпы, басқа жақтан қарастыратын болсақ, жоқ, мен жай еркеннен, мне вот скучно болды еркектердің енді, сондай болса, мен оны түсінбейм әрине. Сен қолдамайсың? Қолдамаймын. Жалпы, біздің елімізде, екінші әйел, жалпы, үшінші, төртінші әйелді алған кезде, оны тоқал алдым деп айтады. Бірақ жалпы біздің шариғатымызда ол әр елдің, ауа елдің, әр әйелдің құқықтары бірдей. Және оған қарау да бірдей болу керек. Сонымен қатар біздің еліміздің дәстүрде бар. Олғандай бәйбіше деген бар. Бірінші әйелдің авторитеті бұлайша айтқанда кішкене басқаларына қарағанда кішкене жоғарылау бар. Абыройы бар. Сол екі факторды біз ескеруіміз керек. Бәйбіше және екінші әйел. Және әр әйелдің өзінің бірдей құқықтары бар екен. Дәстүрді де ескеру керек. Және шариғат заңдылықтарын да ескеру керек. Сол екі мысал бірге қосқан кезде ғана жақсы бір бақытты өмір сүруге басқа екінші әйел, үшінші әйелмен алып өмір сүруге де болады. Жалпы қазір тоқал деген бізге жаман естіледі, өйткені тоқал деген бізге андай бір жас қыздар кәдімгідей, принципе енді бір үйленетін, ну, өздерің түсінесіздер, сондай мен естігеннен кейін мүмкін бізге бір жаман естілетін шығар әйелге. Негізі мен полностью енді келіспеймін емес, жалпы айтып тұрмын ғой, бір жағдайлар болады деген. Айтпақшы, фильм жарнамасынан от создателя никаких фильмов деген жазуды көзіміз шалды. Бұл продакшының алғашқы туындысы ма сонда? Үлкен кино әлеміндегі алғашқы туындысы деп айтса болады, иә. Дәурен, Лаура, Алматыда тұсаукесер жасамаймыз дедіңдер. Неге? Жетер енді. Шымкентте де болсын премьералар. Енді ол шешетін біз емес, біз актер ретіндеміз бұл киноға. Сендер сұраған жоқсыңдар ма? Мен айтып... Алматыда қанша таныстарың бар, достарың бар? Бірақ айтып кетейін, мен айттым ғой, бірінші жаңағы премьера Шымкентте болады деген кезде, қалай Алматыда неге болмайды, режиссердің сұрап отырмын ғой жалпы. Жоқ, Шымкентте болады дейді. Сізін ойлап қоямын. А, хорошо, тоже жақсы еткені, туыс бауырларым бар Шымкентте, тоже жақсы болды. Нет, вообще Шымкентті тоже бір кино индустрияның бір орталығына айналдыру керек. Сол себепті тек қана сиомкалар емес, сол жерде премияларды көбейсін. Тек қана енді зачем ограничиться только Алматой? Да. Басқа қалаларда Шымкент сияқты қалалар дами берсін кино индустрияда. Поэтому Алла қаласа тек қана осы кино емес, басқа да кинолар, кинолардың премиералары. Бастама дейсің ғой. Иә, премиялары Шымкентте болуына тілектеспін иншалла. Қазақстанның өзге қалаларында пресс-тур жасауды жоспарлап отырсыңдар, қай қалаларға барасыңдар? Енді айтады біз. Оңтүстік қалалар көбінесе. Және де жалпы енді қай қалада кинотеатрлар көп, қай жерде киноға адамдар көбірек барады сол қалалар. Алла қаласа сол оңтүстік Қазақстан облысы, Қызылорда, Шымкент, Самосвал, Алматы, батыс, Атырау, Ақтау, Астанада, Қарағанды, Алла қаласа енді көреміз. Қазір келіс сөздер жүргізіп жатыр, енді қаншалықты олын келіскен білмеймін, продюсермен әлі ол туралы сөйлескен жоқпыз. Енді Дәурен, Лаура, фильм көрермен көңілінен шығады деп сенеміз. Келгендеріңе көп-көп рахмет, уақыт бөлгендеріңе рахмет, өнерде де, өмірде де жолдарың бола берсін. Осылай күліп ойнап жүре берейікші. Бүгінгі бағдарлама өте тамаша өтті. Маған рахмет. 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 Ал құрметті көрермен, мен сіздермен қоштаспаймын. Дәл қазір «Күйеуіме тоқал іздеймін» фильміне екі билет ойнататын боламын.